Өңірде бұйылда қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы бойынша қомақты миллиардтарға біршама жоба мақұлдануы тиіс. Бөлініп қойған қаржы бар. Облыстық кәсіпкерлер басқармасының мәліметіне сай басым жобаларға жеңілдетілген несие берудің бағдарламасы 2 жылдан бері қарқынды жұмыс істеп келеді. Кедергілерді жедел анықтау және жою мақсатында үкімет басшысының тапсырмасы бойынша ұлттық кәсіпкерлер палатасы алаңында жобалық кеңселер құрылған. Мәселен, қарапайым заттар экономикасын дамыту бойынша аймақтық жобалық кеңсенің қарауында былтыр 8,7 миллиард теңгеге 85 жоба мақұлданды. Қалған 21 жобаны екінші деңгейлі банктер мақұлдаған. Мақұлданған жобалардың 66-сы мал шаруашылығын, майлы дақылдарды дамытуға, жемшөп дайындауға және ауыл шаруашылығы өнімдерін бастапқы өңдеуге бағытталған. Мысалы, шаһарда Асамир жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің Фукусно сауда маркасымен 2018 жылдан бастап мұзатылған жартылай фабрикаттарды өндірумен айналысады. Бүгінгі таңда кәсіпорын өзінің нарықта сапалы жартылай фабрикаттарды өндіруші ретінде көрсете алды. Цехтың жобалық қуаты 150 тоннаға дайын өнімді, жұмысшылар саны 30 адамға жуықтаған. Қазіргі өндірістің жобалық қуатын жылына 450 тоннаға дейін арттыру, қосымша 40 жұмыс орнын құру, өндірілетін өнімнің сапасын әлемдік стандарттарға дейін жақсарту жұмыстары жүргізілуде. Жоба Евразиялық банк акционерлік қоғамында басым жобаларды несиелеу тетігі бағдарламасы шеңберінде даму кәсіпкерлікті дамыту қоры акционерлік қоғамының қолдауымен пайыздық мөлшерлемені кепілдендіру және субсидиялау бөлігінде инвестициялар және айналым қаражатын толықтыру мақсатында жұмыс істеп келеді. Наша компания производит. Біз шығарылатын өнім желісін кеңейтуге несие алдық. Атап айтқанда, қолданыстағы өндірісті жаңғырту үшін жабдықтар сатып алынуда. Бізде жергілікті компаниялармен шикізат сатып алуға және біздің өңірдің сауда желілеріне дайын өнім жеткізуге келісім бар. Әрі қарай Қазақстанның көршілес облыстарының нарығына шығу жоспарлануда. Жаңғыртудан кейінгі өндірістің қуатының бір ауысымында 400 келіден 1800 келіге дейін арттыруды күтілуде. Асамир жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Фукусно сауда маркасымен облыстың нарығына танымал. Шығаратын өнімдер саны өте көп, тағамның 10 түріне жуықтаған. Бұл марканың дәмді тұшпарасы дәмін татпағандар кемде-кем. Үй жағдайында түйілген тұшпаралар бармақтың ғана басындай, жеуге ыңғайлы, көлемі де сөзсіз тойдырады. Мұны білетін ақтөбелік ханымдар сөрелерден осы белгінің өнімдерін іздеп тартады. Тұшпарадан бөлек вареники, котлеттер үлкен сұраныста, баға қолжетімді. Тағамдар супермаркеттер мен базарларда, шаһардың барлық шағын азық-түлік дүкендерінде сатылымға шыққан. Объемы, конечно, были гораздо меньше. Бастапқы кезеңдерде жұмыс істегенде әрине қорқыныш болды. Отбасылық бизнес, барлық өнім халал, шошқа еттерін мүлде қолданбаймыз. Сиыр еті тартылған күйінде де өнімдермен де үлкен сұраныста. Биылдан бастап тауық етін айналымға қостық. Көп емес, өтуіне байланысты. Болашаққа жоспарым өте көп, тоқтап қалмаймын ғой. Фабрикат өнімдерімен бірге көкөніс қосылған ерекше тағамдар жасауды ойластырып жүрмін. Бастапқыда өз арамызда сынан өткізіп көреміз. Кейіннен ақтөбеліктердің назарына ұсынамыз әрине. Кәсіпорында тәулігіне тоннаға жоқ өнім жасалады, тұшпара түйіледі, сиыр еті ет тартқыштан өткізіледі. Мұның барлығына серіктестік құрамында еңбек етіп жүрген ханымдар үлгеріп жүр. 3 жылдан аса жұмыс істейтіндерге жеткілікті. Солардың бірі Гүлнар Тілеулина. Тұшпара түйуші 8 сағатта 30 келеден өнім жасай алады. Бұл әбден жаттыққан қызметкерге қойылатын талап. Жаңадан ортаға қабылданғандар жүре бара осы жылдамдықты жаттығуы тиіс. Қолданыста заманауи аппараттар да бар. Тек қана тұшпара емес, котлеттер, ет өнімдері, фрикадельки, тефтели, манты, басқа да элитный өнімдер бар. Сосын бізде өте жақсы өтетін өнім ол сиыр етінен жасалған тұшпара. Ол тұшпараны жасау үшін біздің қызметкерлер жылдамдықты талап етеді. Сол тұшпараны олардың қолдары үйренгендіктен, мысалға, қамырмен ет тартылған ет екеуінің көлемі бірдей. Сосын сіздер біздің өнімді алуға қорықпаңыздар. Өніміз өте сапалы. Біздің ет өнімі керемет то, керемет ет деген
Еңбек еткенге жұмыстың еш қиындығы жоқ. Таза жер, жылы орын. Жоғары жалақы уақытында түсіп тұр, дейді қызметкерлер. Сондықтан болар, мұнда бір келгендер ұзақ уақытқа тұрақтап қалады. Қызметкерлердің дені нәзік жандылар. Тағамның сапасына жауап беретін технолог, мамандар да қызмет атқарады. Мысалға, жаңадан келгендер, олар енді үйренгенше, басында 10-15 келі жасайды. Ал бізде 5 жылдан бері жасап жатқан қыздарымыз бар, олар 30 келіден аса жасайды. Соған байланысты, олардың айлық жалақысы да өте жоғары. Сосын сапа, сосын жаңағы өнім несі, дәмі өте керемет, өзің атына сай. Сосын біздер санитарлық нормаларын бәрін сақтаймыз. Тәжірибелі жаңағы түйуші, ол қолының шапшандығына байланысты. Ол бір күннің ішінде таңертең 8:30-да бастағаннан кешкі сағат 17-ге дейін 30 келін жасап тастайды. Өйткені ол тәжірибелі. Ал тәжірибесі аздау 20 келіге жақындау жасайды. Сосын жаңа тәжірибелі бізде түйіншілер ана тәжірибесі жоқтарға көмектеседі. Сол біздің жаңағы ұжымымыз өте ауыл біршілігі мол. Сондай бірлігіміз жарасқан, сондай отбасымыз деп айтуымызға болады. Біздің жаңағы мекемедегі басшылығымыз біздің жағдайымыздың барлығын жасаған. Біздерге барынша қол ұшын беріп, көмектесуге тұрсады. Жалпы соңғы 2 жылда ақтөбелік кәсіпкерлерді мемлекет тарапынан қолдау жұмыстары қарқын алған. Былтыр еңбек бағдарламасы арқылы 300 шағын кәсіп иесі еңбегін жандандырған. Сәйкесінше пандемияға қарамастан аймақта кәсіпкерлер саны артып отыр. Субсидия мен кепілдендіруден назардан тыс қалмады. Өңір кәсіпкерлер үшін бұл үлкен көмек. Қандай жағдайда да қолдау бар. Бүгінде мақұлданып жатқан жобалар 100-ден асады. Ол мекеме қажетті құрал-жабдықтарды сатып алу үшін осы бағдарлама аясында 20 миллион теңге көлемінде несиелендірілген болатын. Бүгінде кәсіпорын вкусный брендімен жартылай ет өнімдерін шығарумен айналысып келеді. Шығарылған өнімдерін Анвар сауда үйі, Алия, Алтай базарларында және де 500-ден астам шағын дүкендерде сатады. Жалпы мемлекет қаражат есебінен көрсетілген қолдаудың арқасында Асамир жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өз кәсібін кеңейтіп, мемлекет қаражат есебінен көрсетілген қолдаудың арқасында Асамир жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өз кәсібін кеңейтіп, 50-ге жуық жаңа жұмыс орындарымен қамтып отыр. Жалпы биылғы жылы бюджеттен 13 миллиардтан астам қаражат қарастырылып, жыл соңына дейін 3000-ға жуық кәсіпкерге қолдау көрсетеміз деген жоспарымыз бар. Бағдарламаға арқау болған Асамир жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мұнымен тоқтап қалмақ емес. Нарықта 4 жылдан бері аяғынан нық тұрып келеді. Облыста бұл секілді мемлекет тарапынан қолдау көріп келе жатқан шағын серіктестіктер саны жетіп артылады.